кәсіпкерлік негіздерін оқып үйрену сертификат алу жаңа мемлекеттен қайтарымсыз грантқа ие болу бұл өз ісіңді бастап табысқа жететін жол әйтеке би ауданының кәсіпкерлері осындай сатыдан тұратын жолға жауапкершілікпен қарап қазір шағын бизнесіне бизнесінен ақ табыс тауып отыр олардың қатарында көп балалы да бар айгүл жаналина аудан орталығынан қыз келіншектердің сән салонын ашты табыстың кілті туралы тілші айтып береді массаж және косметология темірбек жүргенов ауылында осы бағытта ашылған кәсіп табысты бизнес түріне айналды айгүл жаналина кәсіби есепші байланыс саласында еңбек етті жергілікті серіктестікте жұмыс істеді кейін ойлана келе өз ісін бастауға шешім қабылдады сөйтіп бизнес бастау жобасын таңдап оқыды білім алды табандылығының арқасында 583 жүз мың теңге қайтарымсыз грант иеленді қаржыға қажетті құрал жабдықты сатып алды айгүл көп балалы ана төрт бала тәрбиелеп отыр шала туған сәбиін бағып қағу үшін массаж жасауды меңгеріп алған бұл енді бизнесте косметологиямен қатар алып жүретін саласына айналды ал бетті күтіп ұстауда израильдік косметика мен жаңа технологияны пайдаланады қазіргі кезде жермаға жуық тұрақты клиенті бар әйелдің әдемі әрі тартымды бола түскені ұнайды дейді ол қазіргі уақытта мен жылдамалы бөлмеде отырмын болашақта мен жоспарымда өзімнің салон ашқым келіп тұр үлкен салон массаж косметология бәрін жаңағы біріктіргім келіп тұр сол арқылы мен медицинский колледжге түсіп ары қарай дамытқым келіп тұр біздің комсомол ә, әйелдер үшін балдар үшін жұмыс істегім келіп тұр сондықтан мен әйелдерге айтқаным алға басыңыздар ұмтылыңыздар қорықпаңыздар қараша айында тағы бір көп балалы ана арманына қол жеткізіп кәсіп бастады раста рахманбергенова бизнес әліппесін меңгеріп қайтарымсыз грант алды қазір ол той думан мерейтой мәдени шараларда қызмет көрсетеді ғимарат ішін сәндеп береді раста төрт баланың анасы балаларының алды сегіз жаста кішкентайы екіде бірі мектепке барып екіншісі жанында болғанымен бизнесін жүргізуде еш кедергіге тап болған емес бүгінде күніне 10-15 адамның тапсырысын орындайды осы уақытқа дейін үй жағдайында жұмыс жасадым және де грант алып осы қазіргі таңда бір мекемені арендаға алып өз ісімді кәсібімді бастап жатырмын идея көп барлық направление бойынша өзімнің жаңа мерекелерге тойларға жаңа көптеген көп қой қазір букеттер неше түрлі қолдан жасалатын солардың барлығын өзімнің дүкеніме қойғым келеді бұл бизнесін бастап оны жүргізіп отырған көп балалы аналардың бір бөлігі ғана өзіне сеніп өзгелердің үмітін ақтаған олар масылдықтан арылудың үлгісін көрсетті айтып өтейік қазіргі кезде әйтеке би ауданында жеті жүз кәсіпкер әйел бар олар түрлі саланы дамытып отыр амангелді атабайұлы николай сырбов самат қалекенов ақтөбе телеарнасы